Сәлем, команда! Чаттарды тазалаған кезде, мысалы, керек сообщенияларды қалай біз сақтап қоямыз, көрсетейін. Ең бірінші түрі, бұл избранныйға да салу. Мысалы, чатқа кірем, осы сообщение маған керек. Басып тұрғанда осылай болады да, ең үстінде значоктар шығады, жұлдызшаның значогын басамыз. Так, қазір не, жұлдызшаның значогын басамыз, сонда ол избранныйға түседі. Избранныйға қосылғаннан кейін, мысалы, сендер чатты тазалаған кезде, бұл сообщениялар өшірілмейді. Міне, тағы да избранный. Енді WhatsAppтан шыққаннан кейін үш нүктеге басқанда, мында избранный сообщениялар бар. Міне, мен чатты тазаласам да, осы избранный сообщениялар менің телефонымда қалады. Қажет кезде осы жерден мен алып отырамын.